Уақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәттігі. Көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең, менші сүй деген екен абай. Армардақтағайын жетсу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы ән мен күйді қатар алып жүрген дәстүрлі өнер өкілі Айбол Құдайбергенов. Студиямызға қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Енді бірінші хабарда сіз Абайдың біраз ән шырқап, тарихына тоқталып кеткен болатынсыз. Жалпы енді Хәкім Абайдың шығармашылығын бір хабарда айтып түгесу мүмкін емес, сондықтан да бүгін екінші хабарымызды арнап отырмыз. Жалпы енді Абайдың артынан мол мұра қалды, 45 ғақлиясы, яғни қара сөзі бар, өлеңдер бар, поэмалар бар, әндері бар. Енді біреу білсе, бірі білмес, Абайдың тағы бір ерекше қыры ол күйшілік өнері. Ендіше бүгінгі бағдарламамызда Абайдың күйлеріне тоқталсақ. Иә, әрине. Екінің бірі білмейді, Абайда күй бар екен. Сол сияқты Жамбылды да, кенен Әзірбайыпты да күй шерткені жаңағы көпшілік білмейді. Олар ойлайды, ақын болса тек қана жаңағы өлеңін оқиды, әнші болса әнін ғана айтады деп. Ал енді ертеректе біздің ата-бабаларымыз жан жақты болған ғой. Қазіргі замандағыдай біреу сөзін ғана жазып, екіншісі сол сөзіне ән жазып, үшінші адам оны орындайтын қазіргі заман бұрында ондай болған жоқ. Бұрында бір адамның бойында бүкіл осы үш қасиетті табыла берген. Сегіз ұрлы бір сырлы деген сол кісілер туралы дейсіз ба? Иә, оның жаңағы бер жағы мына Абай болатын болса, ар жағында Әл-Фараби бабамыз да сондай кісі болған екен. Өзі ақын, өзі күйші, өзі жаңағы жан жақты ойшыл ғалым, әр түрлі салада жаңағы ғылымды жетік меңгерген. Енді Абай атамызға тоқталсақ, бұл кісі өте жан жақты болған. Жаңағы күйлерін, әрине күйлерін мына Құрманғазы, Тәттімбет күйлерімен салыстыра бермейсің. Себебі Құрманғазының өзі күй атасы Құрманғазы деп атағанымен, ол кісінің жаңашылдық, өзіне тән мынау қазақ күйшілік өнеріне бір ерекше бір жаңашыл қосқан еңбегі зор. Сол сияқты Тәттімбеттінде де өзіңде күйлерін, шертпе күйінің жаңағы мазмұнын кеңейтіп, оның күй формасын орындау әдістерін бәрін дамытып кеткен Тәттімбет. Енді Абайға келетін болсақ, Абай енді өте күйді қатты терең түсінген кісі болған. Өзі өлеңдерінде айтады, мынау күйді түсінбейтін адамға жаңағы өзің бір өкпелілігін айтады. Күй сондай сөзі жоқ ән деп айтады теңеуі. Енді бұл Хәкім Абайдың бізге жеткені, бізге белгілі қазіргі уақытта 5 күйі бар. Абай Құнанбайұлы 1845 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Шыңғыс тауының бөктерінде дүниеге келген ақын, композитор, қоғам қайраткері. Пушкин, Лермонтов сынды орыс ақындары мен шығыс шайырларын қазақша сөйлеткен шебер аудармашы. Халық арасында кеңінен танылған Көзімнің қарасы, Желсіз түнде жарғай, Қараңғы түнде тау қалқып сынды әндердің авторы. Композитордың туындылары 1926 жылы музыкалық этнография жинағына енген. 1939 жылы Мұхтар Әуезовтің бұрындық болуымен 16 әні нотаға түскен. Абайдың «Май түні», «Торы жорға», «Майда қоңыр», «Абай желдірмесі» атты күйлері бар. Байқап отырсам, бүгін бір емес үш аспапыңызды арқалай келіп студиямызға. Иә. Yeah. Соларды айтып отырсаңыз. Бұл жайдан жай емес, себебі көп деректер бойынша мына соңғы бізге жазып кеткен ағамыз жақсы араласқан, мен ол кісіден күйлер үйренген Жарқын Шәкәрім деген ағамыз өз еңбектерінде жазып кеткен. Одан бұрын Жарқын ағамыздың ұстазы Болат Сарбаев та жазып кеткен Абай туралы. Абайдың үш шекті домбырасы болған. Себебі мына 60-шы жылдардан бастап Абай үш шекті домбыра, қазір енді Абайдың домбырасы деп аталып кеткен ғой. Біздің мынау қазақ өнерінде, қазақ тарихында үш шекті домбыра деген болған.
сол енді Абайдың тартқан екен білгенен кейін Болат Сарыбаев осына жаңағы зерттеп, осына қайтадан жаңғыртып, музейлерден тауып, тек қана Абайдың емес, Абайдың шәкірттерінің бірі боп есептелетін Шәкәрімнің үшекті домбырасы бар екен. Одан Исраилдің Абайдың немересі, Исраилдің домбырасы бар екен. Сол музейлерден тауып, осы Жарқын Шәкәрімге табыстайды. Осы үшекті домбыраны сен арғырай дамыт, сен насихатта. Деп, осы әдейі осы үшекті домбыраны алып келіп отырым мына жерде. Одан үшекті домбырада тартылатын күйлердің көбісі, жалпы барлығы десе болады. Осы шертер аспабында да тарта берсе болады. Шертер аспабын өткенде айтып кеткен бұл Болат Сарыбаевтың еңбегі. Болат Сарыбаевтың өзі сонау 60-шы жылдардан бері зерттеп, бүкіл дәлелдеп шыққан өз еңбектер бар. Кәдімгідей ғылыми түрде дәлелдеп кеткен. Мынау шертер аспабы қазақ арғы қазақтың дейді. Арғы қазақтан қалған бізге мына домбыра мен қобыздың арғы тегі дейді. Яғни оксының айтқаны осы шертер аспабынан дамып, өз бөлек шығып домбыра боп бөлінеді, одан кейін қобыз боп бөлінеді. Сондықтан осы шертер аспабын, мен өз шертер аспабы маманы болғандықтан осы шертер аспабымды алып келдім. Енді екшекті домбыра десек, Абайдың осы барлық күйлері бізге жеткен күйлерінің бәрі осы екшекті домбырада бізге жеткен. Екшекті домбырада орындалды. Ең алғашқы күйлер Май түні, Тор жорға деген күйлерді, ола Ғайса Сармурзин алып келген, одан Желдірме, Майда қоңыр деген бұл экспедициялық жұмыстардың арқасында Шығыс Қазақстан, Катонқарағай, Шұбартау жақтан барып, сол орындаушылардан, ауылда отырған орындаушылардан, солардан үйлерінен барып жазылып, одан консерваторияға алып кеп, одан нотаға түсіріліп, бірақ сол сол кезде ұмыт боп қалған, сон бірнеше жылдан кейін қайтадан шығып жатыр. Бірақ Желдірме енді ол кезде шыққан 86 жылы кітапқа Май түні мен Тор жорға деген екі күймен қатар Желдірме күйі де шыққан. Жақсы аға, енді сөзіңіз аузыңызда, әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, бір әдемі күй тыңдап алсақ. Қай күйді орындайсыз? Енді өзі рет-ретімен орындап берейін. Әуелі Май түні деген күйді орындап берейін. Thank you.
Бәрекелді. Шайдан алып отырыңыз. Енді мынау күйдің өзін ат айтып тұр ғой, май түні деп. Жалпы мамыр айының өзі көктем мен жаздың ортасындағы ең бір жанға жайлы мамыражай кезең ғой. Кеші қоңыр салқын болады дегенде, бәлкім Абай бұл күйін сол мамыражай кезеңді көріп, жаңағы бір жайлауда отырып шығарған шығар. Иә, мүмкін. Енді мына кімнің ғайса осы осы күйді бізге жеткізген Ғайса Сармұрзин деген кісі болған. Ол кісі мына Шығыс Қазақстан журналист кісі болған. Өзі домбыра шерткен. Енді сол кісінің айтуы бойынша бұл күйді Исраилдан үйренген дейді. Исраил Абайдың Ақылбайдан туған немересі. Иә, Абайдың туған немересі. Осы Исраил туралы да көптен жаңа мәліметтер бар. Үш шекті домбырада орындаған. Енді бұл күйді бізге екі шекті домбырамен жеткен бұл күй. Енді атына келетін болсақ, жаңа Ғайса Сармұрзиннің айтқан бойынша бұл жазғы кезіндегі мамыр айында бір жайлауда шығарған деп өз айтып кетеді. Мен енді өзімнің ойым. Хакім Абай ол орыс шығармасымен өте жақын таныс болған кісі. Ол Пушкинді, Лермонтовты, көптеген ұлы орыстың ұлы жазушыларын бәрін оқыған, қазақшаға аударған, сонда Гогольді де біледі. Соны мен ойлаймын, мүмкін неге күйдің атына келетін болсақ, неге мамыр түні емес? Неге мамыра жай болмаса басқыда бір атау емес? Неге май түні? Май дегенің өзі қазақша атау емес қой, ай атына келсек. Қазақта жаңағы мамыр айы дейді де, болмаса жаңағы бесінші ай деп айтады, жаз айы деп айтады. Неге май түні деп өзім бір ойлаймын. Содан мен мынандай бір ойға келем. Мүмкін «Майская ночь» деген шығарма бар. Мүмкін соны оқығаннан кейін содан бір әсер алып, арқаланып, шабыттанып, сонда шыққан бір күй ма деп өзім сөйтіп ойлаймын. Енді ол менің өз пікірім. Енді мына күйді тыңдап отырсақ, шынымен Абайдың сарыны сезіліп тұр. Көзімнің қарасына бір жерлер келіп кететін сияқты. Кейбір ноталары, енді ноталарды білмесек те, енді бірақ құлаққа солайынан, иә, бір әуені бір солайынан сезіліп тұр. Енді жұп болсын, жалпы осы Ғайса Сармұрзин екі күй алып келді дедіңіз ғой жоғарыда. Екіншісі Тор жорға, ендіше сол Тор жорғаны орындап берсеңіз арасын. Thank you.
шүркін бір құлағымызға аттың дүбірі келгенде болды ғой. Торы жорға деген атау енді жылқыға арналып тұлпарға қойылған күй сияқты, атау. Иә, жорға. Жалпы мына жорға, тор жорға ол түсі, жорға оның жүрісі. Бұл тор жорға күйінің шығу тарихы да негізі Мұхтар Әуезовтің Абай жолында көп жақсы әдемі суреттеліп кеткен. Онда мынау Жетісу жерінен Абайға деген үлкен дұғай сәлем беріп, сәлем айтып, өзінің мына Дәт деген ұлы жүзден шыққан кісі Абайдың әндерін, өлеңдерін жатқа білген, өте жақсы қанық таныс болған Абайдың творчествосымен, басын иіп баласына, жаңа Мағауия деген баласына осы өзінің аты шыққан атақты Дәттің жорғасы деген сол тор жорға, тор жорған сыйға береді. Сол жорғаның жүрісіне сондай риза болған, осы сыйға өте қуаныш қуанып осы Абай осы күйді шығарған дейді. Сондай аңызы, дерегі бар, иә? Иә, сондай дерек бұл, жаңа айтып атқандай, Мұхтар Әуезовтің Абай жолында жазылған. Енді өзі күйді қарап тұрсаңыз да, енді мынау жорға жүрістің, аттың сұлулығын сондай суреттейді. Алдындағы Май түні деген күйінде ол Абайдың әндерінде, жаңағы күйлерінде бәрі әнмен араласып жатады. Өз қарап тұрсаң Абайдың әндеріне де келеді өзің байқағандай. Соны бағана бағдарламаның басында айтып кеткенімдей, Абайдың күйлерін жалпы жай тыңдарман емес күйшілердің өзі де көп түсіне білмейді. Олар Абайды күйші ретінде қабылдамайды. Және де оның күйлерінде де аса былай күй ретінде қабылдамайды. Мен бұл күйлерді сол бала кезімнен музыкальный колледжде оқып жүрген кезде Абайдың оқулары болған кезде бізге жаңа айтады ғой, Абайдың күйлері керек деп, әндер бар, күйлер бар. Сонда жаңа мен осы айттым Сәлем Қаламқас деген, ол кезде мына кішкентай ғана кітап, соның ішінен жаңа Абайдың әндері нотаға түскен күйлері, үш күйі бар, соларды қарайтын да соны барып күйлерін орындап беретін. Бірақ ол кездегі түсінік басқа, ол күйлерді мен онша қазір ойлап қарасам онша түсінбей орындайтын. Жан дүниеңізден өткізбей. Енді айтып отырмын, бұл мынау Абайдың өзінің өлеңін, Абайдың қара сөздерін осы бір оқығаннан түсіне бермейсің. Оны қайталап оқысаң, ол қайталаған сайын ол басқаша жаңа қырынан ашылып, басқаша қабылдай бастайсың. Сол сияқты мынау күйлер де сондай бола ма деп өзім де сөйтіп ойлаймын. Бәрекелді. Енді жаңа Дәт сыйға тартты деп жатырсыз ғой. Енді бізде өз қазақта батыр болсын, ұлы тұлғалардың жаңа міндетті түрде тұлпары жүреді өзімен бірге. Мәселен, Ахан серінің құлагері кәдімгідей аңыз болып қалған. Одан кейін Алпамыс батыр жырында жаңағы тайбұрылы деген сияқты бірге жүреді. Содан мүмкін Абайдың да осындай тор жорға деп қатар аталатын бір өзінің тұлпары болсын деген шығар ол кісі өнерін бағалап. Енді үшінші күй туралы айтсақ. Үшінші күй бізге жеткен Желдірме деген күй, ол да сол мына Қос ішекті домбырамен. Иә, Қос ішекті домбырамен орындап берейін, себебі бұл ән күй деп аталады. Желдірме. Ән күйдің басқа күйлерден қандай айырмашылығы бар? Ән күй жалпы ән күй, жыр күй деп те атайды. Яғни ол негізі бір көнеден келе жатқан, бұрыннан келе жатқан бұл жанр десе де болады. Қарап тұрсаң, бұл жалпы күйдің өзі сөз жоқ қой. Сөз жоқ ән сияқты. Мынау ән күйде сондай. Бірақ мынау жыр сияқты бір төгіліп тұрған, я болмаса жаңа айтып тұрған бір ән сияқты. Бірақ сөз естілмейді. Ішіңнен соның бәрін естіп жатасың. Өзінің негізі сол мына қазақтың мына дәстүрлі формаларының бірі. Ол бізде бүкіл Қазақстан жерінде сақталған ән күй, жыр күй деп. Жыр күй деп мынау Қызылорда, Қарақалпақ жерлерінде, Ақтөбе сол жақта жыр күй деп тартады.
біз мынау шығыс қазақстан арқада жетісу жерінде ән күй деп тартады. Хожакеннің күйлерінде жаңа ән күйлер бар. Жетісу күйшілік мектебінде. Енді міне Абай атамыздың да мына желдірмесі ән күйге жатады. Қарекелді тыңдайық. Желдірме күйі бағана жоғарыда айтып кеткендей Абай Құнанбаев айттым сәлем қаламқас деген кітапта 1984-86 жылы шыққан өнер баспасында шыққан кітабында жазылған нотасы берілген. Бұны 1977 жылы Қайрулла Жүзбасов деген кісі Шығыс Қазақстанға экспедиция іссапармен барып консерваторияның. Сонда Демшинов Хамза деген кісіден сол кісінің орындауында осы күйді жазып алады. Сосын алып келгеннен кейін нотаға түсіреді. Записі сол несі үнтаспасы консерваторияның архивінде қалады. Фольклорлық кабинет деп айтады. Біз енді оқып жүрген кезде сол фольклорлық кабинетті кейде кіріп, жаңағы өз басым соң кіріп, маған бір қызықты бір күйлер іздейтін. Сол кабинетте мына желдірме деген күй қалған. Енді осы уақытқа дейін көпшілігі осы желдірме деген күйге неге екені жалпы Абайдың күйлеріне бәрі қарсы болып жатады. Абай күй шығарған ба? Май түні, торжорға деген күйлерді тыңдайды да. Енді көбісі жаңа нотаға қарайды, бұны орындаушысы, насихаттаушысы жоқ қой. Нотаға қарайды да, шығармайды, түсінбегеннен кейін оны шығара алмайды, оны ойнай алмайды, сосын оны жаңа күй ретінде қабылдамайды. Ал енді қазір Құдайға шүкір Абайдың күйлерін насихаттаушылар шығып жатыр. Қазір бар. Кімдерді атай аласыз? Қазақтың мың күйі дискісі шыққанда сол дискіге Мұрат Абуғазы деген консерваторияның Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының оқытушысы сол Мұраттың орындауында осы күй жазылған болатын. Майдақоңыр деген күй жазылған болатын. Жалпы осы Мұрат Абуғазының көп еңбегі зор десек болады. Абайдың күйлерін насихаттау жолында. Ендеше Майдақоңыр күйін орындап берсеңіз бірге бізге. Бұл күйді екшекті домбырамен келген, бірақ енді екшекті домбырадағы тартылатын күйлердің бәрі үшшекті домбырада тарту оңай емес. Оны жаңа нақышына келтіріп, үні шығаратындай жаңа образ беретіндей бір күйлер болмаса, яғни үшшекті домбыраға табиғаты жақын. Ал кез келген күй тартыла бермейді. Абай қаншада жаңа үшшекті домбырамен тартты деген десе де, мына күйлердің бәрі мысалы үшшекті домбыра тарту енді нақышына келтіріп тартылмайсың. Дегенмен де осы Майдақоңыр өте жақсы, әдемі жатып тұр. Үшшекті домбырамен орындаған. Иә, соны орындап берейін. Thank you.
Шайдан алып отырыңыз, тағы да. Жалпы енді менің білуімше, бұл майда қоңыр күйі 1965 жылы атақты күйші Жүнісбай Стамбаевтың орындауында халыққа жеткен екен, нотаға түсірілген дейді. Шығыс Қазақстанның Шұпартау өңірінен шыққан күйші Жүнісбай Стамбаев. Бұл туралы Таласбек Әсемқұлов өзінің Тал түс деп аталатын кітабында жазған екен. Енді осы майда қоңырдың атауына тоқталсақ, не себепті майда қоңыр деп аталған екен? Майда қоңыр негізі ол бұндай күйлер күйшілерде кездесіп жатады. Қоңыр, майда қоңыр, жай қоңыр деп. Бұл жалпы күйдің әуезділігіне, әуеніне, үніне байланысты. Қойылған атау. Солай қойылған атау. Негізі қазақта мына күйлер өзі қазір біз енді жіктеп қоямыз, жанр деп атаймыз. Классикалық мысалы музыкаларда, Европа классикалық музыкаларда, оларда өздерінде санаты, деген жаңағы нелері бар. Ұғымдары бар. Ұғымдары бар. Бізде де сол күйшілік өнерде бізде төкпе күйлерде ақжелеңдер бар. 62 ақжелең дейді. Шертпе күйлерде қоспасар дегендер бар. 62 тамбулы қоспасар деп айтып жатады. Сол сияқты мынау төкпе күйлерде науысқа деген жанр бар. Сол сияқты мына бізде шертпе күйде қоңыр деген, майда қоңыр деген де бар. Енді негіз сол, ал енді не себептен бізге мынау қалай келгені, қалай шыққаны күйдің тарихы, мынау Абайдың майда қоңыр жайлы ондай әзірше ондай дерек жоқ дейсіз. Енді жоғарыда айтып өттіңіз ғой, Абайдың 5 күйі бар деді. Бұған дейін 4 күйі бар деп ойлап жүрдік. Енді осы жуырда ғана Ақтолқын деп аталатын 5-ші күйі жаңа халықтың назарына ұсынылды, қайта жаңғырды десек те болады. Енді осы Ақтолқын күйіне тоқталсақ. Ақтолқын деген күй осы былтырдан бері ғана бізге белгілі болып келе жатыр, осы жақында ғана. Бізге бұл күй арғы беттегі, яғни Қытай қазақтарының сондай оқыптылығынан бізге жетіп отыр. Енді Абайдың өлеңдері, Абайдың шығармасы әуелі өзі ауылдағы өзің шәкірттерінің арасында айтылып, қарауылда. Содан ақырында-ақырында бүкіл қазақ жеріне, қазақ еліне тараған ғой. Сол сияқты Абайдың күйлерді солай тараған. Қарап тұрсаң, қарауылда жаңа өзің Абайдың ауылында орындаушылар қалмаған. Абайдың күйін орындайтын. Басқа аудан, көрші ауданды, Шұбартауда, Катонқарағайда. Енді қарап тұрсаң, Қытай қазақтарының жаңа бізге жеткізіп атқан Ақтолқын деген күйі бар. Енді осы Ақтолқынға тоқталсақ, екі нұсқасы бар екен бізде. Бір нұсқасын оны Егемен Қазақстанға жария еткен Ардабей деген бауырымыз. О Ардабей өзі күйші, домбырашы, зерттеуші, не дейді мен қазір, ойбай ай. Оқпаңыз. Жоқ, ана немене анау атағы қандай еді? Өнертану PhD дей ма? PhD дей ма? Докторанты ма? Докторы, иә. Өнертанушы десе саңызшы. Сол Ардабей бауырымыз өнертанушы, сол Егемен Қазақстанға жақсылап тұрып, мына Абайдың күйі Ақтолқын, бұл яғни Абайдікі деп жариялап, оны майда қоңыр деген күймен салыстыра келе, үндестігі бір-біріне ұқсас екен, домбыра шерткен кезде бір буындары жаңағы сәйкес келетін, әуезділігі сәйкес келетін, соны дәлелдеп газет бетіне жариялаған болатын. Енді соны газет бетіне жариялаған кезде көріп, оны маған жақсы өзіміздің араласып жүретін ағамыз, қажет деген ағамыз, қажет андас, осы Жетісу газетінде тілші болып жұмыс істейді журналист. Сол кісі маған хабарласты да, ай бол
Ақ толқын деген күй ол менде де бар. Негізгі, негізгі тамыры, негізгісі осы менде. Деп жаңа. Екі түрлі нұсқасы бар, иә? Иә. Соны осыны мына күйді ана күймен салыстыршы дейді. Сосын сол екі күйді салыстырдым, сосын мен айттым, иә, қажеттағы екеуінің жаңағы аты бір, бірақ жаңағы домбырада тартылатын жаңа несі екеу екі түрлі. Әуінді де бөлек, екеуінің құлақ күйі де екі түрлі. Кімнің Арда бидің берген нұсқасында оң бұрауды тартылса, қажеті ағамыздың берген күйінде ол теріс бұрауды. Енді дегенмен де екеуінің де әуені бір-біріне келмейді. Бұлай қарап тұрсаң, бір күй, бірақ екі түрлі мүлде бір-біріне келмейтін жаңа әуен Абайдың. Сондықтан енді бұл әлде зерттейтін дүние, бірақ дегенмен де қажет ағамыздың айтуы бойынша бұл күй бізге қалай жеткенді. 1995 жылы Қытайдағы Абайдың 150 жылдығына қатысты журналға Камал деген күйші осы Абайға қатысты статья жазып, мақала жазып ондағы өзі қолмен нотасын түсіріп бұл күйді, сол жариялаған. Ал Камал, ол өзінің ұстазы Әшім Дөңшеұлынан үйренген. Әшім Дөңшеұлы өз оның алдындағы ұстазынан Қоңқай күйшіден үйренген. Енді Қоңқай күйшіге келетін болсақ, бұл күйдің енді нақты шығу тарихы сол кезде шығады. Ақ толқын деген қалай шыққан? Ол 1890 жылдары Шығыс Қазақстанда өткен Көктұма деген жердегі съезде. Сол жерде съез өтеді. Ол съезге қандай мәселелер көтеріледі? Жер дауы, жесір дауы деген сияқты, жаңағы барымта сияқты, басқа да бір үлкен мәселелер қарастырылады. Сонда үлкен би болыстар сонда жиналады. Ол жерде тек қана мәжіліс қана өтпейді. Түрлі сайыстар, бәйге, қыз қуу деген сияқты айтыстар ұйымдастырылады, күй тартыс ұйымдастырылады. Сол күй тартыста Абай мен Шәкәрім екеуі төрешілік етеді. Сонда төрт күн осы домбырашылар, күйшілер күйлерін орындап жарысады. Содан бір шарт бойынша Абай өзінің мына осы күйін орындаған кезде барлық күйшілер осы мүлтіксіз нақышына келтіріп орындау керек болатын. Бірақ сол кезде Қоңқай күйшінің өзі аңыз бойынша, осы шығу тарихының бойынша бармағының буынынан қиылып түсіп, өзі мына бармақсыз осы күйді нақышына келтіріп, бүкіл күйшілерден озып шығып осы күйді орындаған екен. Төрт саусақпен. Сонда жаңағы Абай разы болып, бас жүлдені, бас бәйгені осы Қоңқай күйшіге берген екен дейді. Сондай тарихы сол кезде жаңағы мынау аты Ақ толқын болсын деп осы күйдің аты қойылады дейді. Енді сол жаңағы айтқандай Қоңқай күйшіден үйренген Әшім Дөңшеұлына өткен, Әшім Дөңшеұлы өзінің шәкірті Камал Мақайұлына берген, сөйтіп-сөйтіп бізге жетті. Иә, осылай бізге жетті. Енді сол мына қажет ағамызға көптен көп рахмет. Осындай күй жаңа жоғымыз табылды деп, кезінде осы күйді естіген кезде бір қуанған болатынбыз. Енді сол қажет ағаның нұсқасын орындап бересіз бе?
Бәрекелді, тамаша, рахмет таға уақыт бөліп, бүгін студиямызға келіп, Абайдың күйлерімен сусындатқаныңыз үшін сізге алғыс білдіреміз. Айбол Құдайбергенов, әнші, күйші, композитор, шертерші. 1979 жылы 10 сәуірде Алматы облысы Райымбек ауданы Нарынқол ауылында дүниеге келген. 2002 жылдан Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясындағы сазген ансамблінде жұмыс жасап келеді. Бүгінде шертер аспабына халық күйлерін, қазіргі заман композиторларының шығармаларын лайықтауға үлкен еңбек атқарып жүр. 2013 жылдан бері Тиграхаут этно-рок тобының белді мүшесі. 2019 жылы Моңғол халық партиясының құрмет медалімен марапатталған. Халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, ұстаз. Соқтықпалы, соқпақсыз жерді өстім деген Абайдың өнерін қадірлейтін, түйсінетін ұрпағы барда ол сөз өнерінің де, саз өнерінің де биігінде көшбасшы болып қала бермек. Бүгінге осы, жүздескенше аман болыңыздар, шаңырақтарыңыздан қазақтың ән күйі үзілмесін.